Ал Қырғызстан үкіметі ел аумағына өткен шетелдік автокөліктерге экологиялық төлем енгізу жөніндегі қаулыны қайта қарамақ. Мұндай шешімге жергілікті кәсіпкерлер мен қазақстандық автотасымалдаушылар түрткі болған. Дордой көтерме базарындағы саудагерлер кәсіподағының өкілдері экологиялық төлем енгізілгеннен кейін такси жүргізушілері қордай кеден бекетін кесіп өтетін жолаушыларды тасымалдауды тоқтатып тастағандарын айтады. Себебі шекарадан әрі-бері өткені үшін олар 3000 теңгеден төлеуге мәжбүр. Салдарынан Қырғыз еліне сауда жасауға келетін жұрттың қатары азайған. Ыстық көлге шеттен келетін туристер де сиреген. Какие это заграничные машины? Шетелдік көлік дегенді қайдан шығарғанын түсінсем бұйырмасын. Бізге ең жиі сапарлайтын көршілеріміз қазақстандықтар. Бәзбіреулер осының барлығын елдің беделіне нұқсан келтіру үшін істеген сияқты.